Сәлем, достар. Бүгін бізде влог. Біз бүгін шопингке барамыз. Иә, сәлем, достар. Біз шопингке бара жатырмыз. Қазір сіздерге көрсететін боламыз, иә? Иә. Шопингті. Алихан, сәлем, сәлем де. Айтпайсың ба? Бізде қазір қыс. Күн керемет, жақсы болып тұр. Иә. Қар биыл бізде қатты емес. Ал кеттік, бірге тамашалайық. Иә. Алихан. Алихан жүр. Келдік. Мына. Осылай шопинг жасап жүрміз ғой. Мына балаға киім таңдап жүрміз. Мынандайын алайық па? Жоқ, әлде мынау түрден мынаны да алдық. Білмеймін, қазір көреміз образдарын. Кәне, Алихан. Қарашы бері, дұрыстап қара. Дұрыстап тұршы. Тағы бір образы. Осыған тоқталамыз ғой деймін. Қайсы ұнайды өзіңе, Алихан? Мынау ма или ана кофта ма? Да? Иә. Осы ұнай ма? Да, да, да. Вот это? Мама, мен апай барамын. Апайға барасың ба осымен? Жарайды. Сонымен, достар, осылай Аянаға кофтаны әзер дегенде тауып, шопингімізден қайттық. Все, шопинг жасадық. Мынау целый бір пакет 30 мың ғой. Да. Екеуінің түрін қараңдар. Шаршағанский уже. Иә, Алихан? Қайда барамыз? Магазин сүт аламыз. Сүт аласың ба магазиннен? Давай. Шаршадық. Кеттік. Аянаға кофтаны әзер таптық. Ну, блин. Қазір үйге барып киіп көрсетеміз, иә? Иә. Сонымен, кішігірім влогымызды аяқтаймыз. Кешкілік Екібастұзбен серуендеп, үйге қайттық. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.